Ауғанстан жерінің тең жартысы таулы болып келеді. О баста Құшан патшалығы билеп, кейіннен үлкен мемлекет екіге, яғни түрік қағандығымен Сасан әулетіне бөлініп кеткен. Ислам дін ұстанатын бұл ел пұшту және дари тілдерінде сөйлейді. Жерінің байлығы маңдайына сор болып жабысты ма? Әлде елдің орналасқан жері соғыс алаңына қолайлы ма? Кім білсін, елдің көзі соғыстан ашылған емес. Күн ұясына батқанда дұға тілек тілеп жататын ауған елі ертеңгі күннің қалай болатынан бейхабар еді. Кабул — это современный город, который становится одним из самых больших городов Центральной Азии. Население его приближается уже, одни говорят, 4 миллиона, 5 миллионов человек. Очень часто студенты. То есть они свою жизнь теряют и отдают за то, что не за ту страну, которая воюет, а за ту страну, о которой они мечтают. А мечтают о том, чтобы страна превратилась в страну, нормальную страну 21 века. Атыдан жақсы ұлтуса да, елінің қамын жеттемекші, жерінен береке кетіп тұрмышты қашса да, бұл елдің азаматтары өз отанына адал еңбек етіп, сол жолда аянбай тер төгуді өздеріне парыз санайды. Сондай асыл азаматтардың бірі Мір Сүлейманның ұлы Саид Самим Фарамарз. Самим сияқты балаларда бақыты мен қуанышы шаш етектен балалық болған жоқ. Сұрапыл мен сұмдығы сезіміңді суытып, санаңды осқылайтын соғыс көптеген шаңырақтарды қиратып, қасірет әкелді. Көп балалы отбасында туылған Самим жетімдіктің дәмін ерте татты. Оның бозбала шағында әкесі мен ағасы қаза болды. Ерте ер жетіп тіршілікке ерте араласқан Самим, қайтсем білім аламын, отбасыма қалқан боламын, бауырларыма пана боламын деп жоғар білім алуды, кәсіби маман атануды армандады. Ауғанстан елінен келген Самимнің ол арманы орындалып, еліміздің жетекші оқу орындарының бірі Әл-Фараби атында Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетіне 2011 жылы оқуға түседі. Арнайы мемлекетаралық келісімшарт негізінде жылда Қазақстанға Ауғанстан елінен ондаған студент келіп білім алып, үлкен өмірге жолдама алып жатады. Қазақстандағы танымал телеарнаның бірінде журналист репортер болып жүрген Саид Семимнің терактіден қаза болуы өте жанымызға батып қайғырдық. Оқуын өте жақсы аяқтаған ауған студенті алған білімімен ойға түйген өз елінде қызмет етіп бастауды жөн көріп, бірден еліне аттанып кетеді. Журналистік жолды таңдаған Саид Самим Фарамарз Ауғанстан еліне белгілі Толы Ньюс ақпарат агенттігінде 3 жылға жуық қызмет етті. Қазақ тілімен бірге әлемнің 7 тілін меңгерген Саид Самим өте білімді, оқығаны көп, жан-жақты азамат еді. Жақсының жанында үнемі өз сияқты адал жандардың жүретін заңдылық. Оның адамгершілігін бүгінде достары сағына еске алуда. Ол адам ретінде енді сөз жоқ, өте жақсы кісі. Біз бәріміз оның достары еді, оның кластастары бәрі сағында жақсы көрді. Бізде бір жыл біз бір апшағада бірге тұрдық, ешқандай енді жамандық көрген жоқпыз. Сол үшін енді Самим біз үшін енді жақын бір дос болды. Біз бәріміз Самимді жақсы көргеніміз. Самим әрқашан оның кеңестері бізге өте пайдалы болған. Әрқашан енді жақсы оқу, тіл үйрену, одан кейін басқалармен дос болу деген бізге сондай айтқан. Сол үшін енді Самим әрқашан біздің есімізде қалады. Не только друг, он брат, он отличный советник был. Мотивировал учиться, слишком добрый. Слишком близкий. Он не только о себе думал, а дети думал, которые там не могут учиться. Он любил свою страну. Я встретил, я сказал, друг, береги себя. Ты слишком... Он сказал, что нет. Это моя задача, чтобы всем передать. Саид Самим Фарамарз 2018 жылы 45-тің 5-ші жұлдызында Кабул қаласында орын алған жарылыс салдарынан қаза тапты. Жан түршігерлік оқиғада Самиммен бірге бір телеоператор және 16 адам көз жұмса, 70 адам түрлі жарақат алған. Ресми деректерге сүйенсек, соңғы 17 жылда Самим сияқты 83 журналист қаза болған. Пешенесіне бөлінген аз уақыт көлемінде 40 жұлдыздай жарқ еткен Саид Самим үлкен жүректі азамат. Жүріп өткен жолында айшықты із қалдырған журналист ретінде жұртшылықтың жадында мәңгі сақталады. Самим Саид Фарамар сияқты арда ұлдарын ұмытпайтын, өшірмейтін халқы, елі, әріптестері, достары бар. Саид Самим біздің жадымызда мәңгілік өмір сүреді.